Сайлауда бақылау жөндегі республикалық қоғамды комиссияның Атырау облыстық филиалы өз жұмысын бастады. Комиссия өкілдерінің негізгі мақсаты саяси доданың әділ әрі заңды өтуін қадағалау. Сондай-ақ қала аудандарға барып, бақылаушылардың біліктілігін арттыру. Оларға арнайы семинар-тренингтер ұйымдастырылып, қажетті әдістемелік құралдар таратылады. Қоғамды комиссияның атқаратын ауқымды жұмыстарының бірі бақылаушылар қатарына еріктілер тарту. Бұл өңірде барлық 234 сайлау учаскесін қамтуды жоспарлап отырмыз. Ол тек қана Атырау облысы емес, қала емес, барлық қашық учаскелерді қамтамасыз етеміз. Бүгінгі ауқымды жұмыс еріктілерді байқаушылар қатарына тарту. Қоғамдық ұйым мүшелері, қоғам қайраткерлері, оқытушылар, ұстаздар, жұмысшылар, 18 жастан асқан жастар мен студенттер байқаушылар қатарына қосылады.